Армысыздар, құрметті көрермен, бас ақпарат қырынының тікелей эфирінде жаңалықтар. Студияда Динара Кунафина, сұр тодарма дәртпесім Жанбота Сәрсенбаева. Тараздың уақытша ұстау изоляторында қаңтар оқиғасына қатысы бар деген күдікпен 70 адам қамауда жатыр. Олардың арасында кәмелеттік жасқа толмаған 6 жасөспірім бар. Сонымен қатар қырғыз елінің бір азаматы да ұсталған. Изолятордағылардың жағдайын көріп заңдылықтарға көз жеткізу үшін Қазақстандағы адам құқықтары жөніндегі уәкіл мен Қырғызстан омбудсмендер институтынан арнайы делегация бар. Ұсталғандар және олардың ата-аналарымен кездесіп арыз шағымдарын тыңдады. Арнайы келген мамандар қамаудағылардың құқығын барынша қорғауға күш салатындығын жеткізді. Сонымен қатар оларға медициналық жәрдем көрсету мәселесіне баса назар аударылды. Біз естіген, көрген нәрсемізді прокуратураға жеткіземіз. Құзырлы орган адам құқығына қатысты заңдылықтардың сақталуын қадағалап, анықталған деректер ескерілуі тиіс. Мәселен, қамаудағылардың кейбірі адвокаттарын біраз уақыттан бері көрмегендерін айтып отыр. Мұндай кемшіліктерді болдырмас үшін заңнама талаптары бар. Бұл жағдайдың барлығы қатаң ескерілуі тиіс. Жаппай тәртіпсіздікті ұйымдастыруға қатысқан қылмыстық топ басшылары ұсталды. Қаңтар айындағы оқиғалардан кейін криминалдық полиция департаментінің қызметкерлері аумақтық бөлімшелерінің қатысуымен Нұр-Сұлтан, Алматы, Ақтөбе, Өскемен және Қызылорда қалаларында жедел іздестіру шараларын жүргізді. Арнайы операциялар нәтижесінде ұсталғандардан көптеген қару-жарақ пен оқ-дәрі тәркіленген. Павлодардағы мұнай химия зауытының бас директора Оспанбек Әлсейітов 2 айға қамауға алынды. Оған бюджет қаражатын жымқырды деген айып тағылып отыр. Қаржы мониторинг агенттігінің аймақтық департаменті таратқан мәлімет бойынша, Павлодар мұнай химия зауытының бас директоры өзге топтармен сөз байласу арқылы мұнай өңдеу зауытының дизель отынын өндірудегі компаундтау үрдісін аутсорсингке заңсыз өткізіп жіберген. Тексеру құпиялылығына байланысты басқа ақпараттар берілген жоқ. Оспанбек Әлсейітов Павлодар мұнай химия зауытын 2017 жылдан бері басқарып келеді. Ол сондай-ақ облыстық мәслихаттың депутаты. Мұнай химия саласындағы жалпы еңбек өтілі шамамен 25 жыл. Кеше кешкісін талдықорғандық полицейлер наразылық акциясын өткізді. Тәртіп сақшыларының жиналуына Кенжебеков А есімді криминалды полиция басқармасы қызметкерінің күш қолдану дерегі бойынша ұсталуы себеп болған. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігіне қарасты ғимарат алдына топтасқандар жаппай жұмыстан шығу туралы арыз жазатынын ескерткен. Оқиға орнына облыстық полиция департаменті бастығының орынбасары Елдар Әбдікенов барып сөйлескеннен кейін қызметкерлер тарқаған. Елде түрмеге қамалатындар саны жылдан жылға азайып келеді. Кейінгі 10 жылда абақтыға жабылғандар қатары 2 есе кеміген. Ішкі істер министрінің орынбасары Марат Қожаев осылай дейді. Қылмыс жасайтындар азайған соң елде түрмеде жабылып жатыр. 10 жылда 14 түзеу мекемесі жойылған. Бұрын Қазақстан істі болатындар саны бойынша әлемдік рейтингте 31-ші орында еді. Ал қазір 98-ші сатыға жылжыған. Қоғамдық бақылау комиссиясы жазасын өтеп жатқандардың құқығы тапталмауы керек дейді. Сондықтан олар елдегі түзеу мекемелеріне жиі мониторинг жүргізеді. Қазақстан мен ақш азаматтардың қаржы шоттары туралы ақпарат алмасады. Бүгін сенаторлар осы мәселені реттейтін заң жобасын қабылдады. Енді қос мемлекеттің азаматтары салықтан жалтара алмайды. Құжат күшіне енгенде еліміздің бюджетіне қомақты қаражат түседі деп жоспарланып отыр. Бұл заң жобасы қаржы және кредиттік ұйымдардың сақтандыру, брокерлік және басқа да осыған ұқсас компаниялардың қызметтерін қамтиды. Бүгінде Америка Құрама Штаттары еліміздегі ең ірі инвесторлардың бірі. Қазақстанда ақштан 100-ге жоқ компаниясының өкілдігі бар. Сондай-ақ 300-ден астам бірлескен кәсіпорын жұмыс істейді. Елде құмар ойынға салынған азаматтар саны 350 мыңнан асады. Ең сұрақысы бір ойыншының қарызы 10 миллион теңге. Құмар ойынға қарсы петицияда осындай дерек бар. Бүгін бұл мәселені сенатор Дана Нұржігіт тілге тиек етті. Құмар ойындары қалта телефонында қаптап кетті. Қазақстанда букмекерлік компанияларды жарнамалауға заң жүзінде шектеу жоқ. Осылай деген сенатор премьер-министр атына депутаттық сауал жолдап тыйым салуды талап етті. Уәкілетті орган құмар ойындарға салынған азаматтардың тізімін жүргізіп, олармен тиісті жұмыстар атқаруға жетті.
Ойын кесірінен несиеге кіріп талай отбасы ойрандалды. Олардың туыстарынан депутаттарға толассыз хаттар да келіп түседі екен. Ал елімізде арнайы лицензия арқылы 7 казино, 30 букмекерлік компания жұмыс істейді. 2019 жылы олардан 16,5 миллиард теңге салық түскен. Алайда сенатордың пікірінше, оның әлеуметке келтіріп отырған зияны әлде қайда көп. Сенатор Ләззат Қалтаева әлеуметтік мәдени даму және ғылым комитетінің құрамына кірді. Бүгін ол палата отырысында ант берді. Ләззат Қалтаева бұл қызметке президент жарлығымен қаңтар айында тағайындалды. Ол шырақ мүгедек әйелдер қауымдастығын басқарумен қатар әйелдер істері және отбасылық демографиялық саясат жөніндегі ұлттық комиссиясының мүшесі. Мүмкіндігі шектеулі азаматтың парламенттің депутаты болуы тәуелсіз еліміздің тарихында алғаш рет орын алып отыр. Жалпы мемлекет басшысы бұл санаттағы азаматтардың саяси өмірге белсенді араласуына үнемі баса мән беріп келеді. Ләззат Молдабекқызының сенатор болуы соның нақты нәтижесі. Бұл мемлекетіміздің инклюзивтілігінің және президентіміздің елімізді жаңарту бағдарының іске асуының жарқын көрінісі. Мұндай қадам алдағы уақытта мүгедектігі бар адамдардың саяси және қоғамдық өмірдегі белсенділігін арттыруға ықпал етеді деп сенеміз. Кеше құрылған жаңа Қазақстан депутаттық тобы өзінің алғашқы жұмыс нәтижесін 10 күнде көрсетеді. Бұл туралы ассамблея атынан сайланған депутат Наталья Дементьева мәлімдеді. Депутаттың айтуынша топ алдағы уақытта аймақтарға шығып, жедел шешілуі тиіс түйткілдермен танысып қайтады. Жаңа Қазақстан депутаттық тобының миссиясы түрлі фракцияны бейтарап партиялық емес жоба арқылы топтастыру, халық мүддесі үшін күш біріктіру. Тақаудағана бекіген жарғыға сәйкес депутаттық топқа 3-4 олардың қатарында Наталья Дементьевадан бөлек Еділ Жаңбыршын және Айдос Сарым бар. Үшеуден Нұр Отан партиясының өкілі Айдос Сарымның сөзінше бейтарап топ парламентке кірмеген партиялар жеке партия болғысы келетін саяси күштер мен дәстүрлі партияларды мойындамайтын топтармен бірлесе жұмыс істеуі тиіс. Біздер қазір қарулы күштер туралы заңды күтіп отырмыз. Полиция туралы заңды күтіп отырмыз, ұлттық қауіпсіздік туралы заңдарды күтіп отырмыз. Ал үкіметтің кейбір уәждеріне қарайтын болсаңыз, оны жазда береміз дейді, басқада береміз дейді. Ал оған дейін бізде құқық реформасы жүрмеу керек пе, реформа жүрмеу керек пе, жағы армиямызды күшейтуіміз керек жоқ па деген сияқты көптеген мәселе бар. Сондай дүниелерді бәлкім осы жаңа Қазақстан тобы арқылы белсенді түрде талап етіп парламенттік трибунаға шығарғымыз келіп отыр. Елімізде электр қуатын тұтыну көлемі күрт өсті. Салдарынан энергия тапшылығы туындап отыр. Бұған көлеңкелі цифрлық бизнес әсер еткен. Бұл туралы үкімет басшысы Әлихан Смайыловтың қатысуымен өткен отырыста айтылды. 2021 жылға дейін электр энергиясын тұтыну көлемі 2% болған, ал былтыр бұл көрсеткіш 6%-тен асып кетті. Сондықтан цифрлық майнинг мәселесіне қатысты бір ізділік керек. Яғни осы қызметті заңнамалық тұрғыда реттеп, әрі лицензиялау енгізу қажет. Премьер-министр жауапты сала мамандарына қызметтің осы түрін көлеңкелі сектордан шығаруды тапсырды. Қазір майнинг мәселесі бойынша заңнамаға қажетті түзетулер әзірленіп жатыр. Еңбек министрлігі елге шетелдік жұмыс күшін тарту квотасын 16%-ке, яғни 23560 адамға дейін қысқартты. Ал былтыр республика аумағында еңбек ету құқығы 29300 азаматқа берілген еді. Аталған мәселені мемлекет басшысы қаңтарда отандық ірі бизнес өкілдерімен кездесуде айтқан. Шетелден жұмыс күшін тарту 4 санат бойынша жүргізіледі. Біріншісі басшылар мен олардың орынбасарлары, екіншісі құрылымдық бөлімше басшылары. Одан кейін мамандар мен білікті жұмысшылар бар. Бірінші ақпандағы бойынша Қазақстанда 15 мыңға жуық шетел азаматы еңбек етіп жүр. Жаңа өзен қаласында жыл соңына дейін 400 адам жұмыспен қамтылады. Қазір өзен мұнай газ акционерлік қоғамында 100, сервистік қызмет көрсететін серіктестерде 61 жаңа жұмыс орны құрылып жатыр. Алдымен осы топқа жататын 100 адамды орналастыру көзделіп отыр. Жаңа өзен қаласында бірнеше кәсіпорын жұмысшылары жалақы көтеруге және жұмыссыздыққа байланысты наразылық акциясына шыққан еді.
Осыған байланысты 8 шақпанда облыс әкімнің бірінші орынбасарының түйрағалығымен облыстық комиссия құрылып шара қабылдана бастады. Арнайы құрылған облыстық комиссия бастамашыл топ өкілдерменен кездесіп, өзекті мәселелерін жан жақты қарастырып, келіп түскен ұсыныстарды зерттеді. Өзеннің акционерлік қоғамына сервис қызмет көрсету мекемелерін жұмысқа қабылданатын болады. Қаладағы шағын және орта бизнес өкілдерін жұмысқа тарту арқылы өзеннің акционерлік қоғамына қызмет көрсететін қызмет түрлері, жұмыс түрлері, тауар түрлері бойынша жұмысқа ниетті компанияларды тарту арқылы біздер тағы да жұмыс орнын ашқымыз келіп отыр. Осы мақсатта Қазмұнайгаз ұлттық компаниясы акционерлік қоғамымен жаңа айтқан шағын және орта бизнес өкілдерінің арасында ұзақ мерзімді келісімшарт жасасу арқылы жаңа жұмыс орындарын ашу мақсатында жұмыс көздерін ашу жоспарланып отыр. Маңғыстау облысында былтыр игерілмеген 303 мың гектар жер мемлекет меншігіне қайтарылды. Оның дені фермерлер ауыл шаруашылығы мақсатында алып, пайдаланбай отырған жерлер. Былтыр 445 шаруаға ескерту берілген. 2 жыл бұрын бос жатқан алқаптарды анықтау үшін елдегі 4 облысқа ғарыштан мониторинг жасау жобасы іске қосылған еді. Соның нәтижесінде Маңғыстауда 2 миллионнан астам жердің кәдеге аспай жатқаны белгілі болған. Ал кейбір шаруа жердің бос жатқанына қарамастан кері қайтаруға қарсылық та білдірген. Себебі өңірде қуаңшылық болып, шөп азайған. Сондықтан шаруалар пайдаланылмаған аумақта мал жайы үшін ұстап отырған көрінеді. Облыстық жер қатынастары басқармасының өкілдері осыны ескеріп, ауыл шаруашылығы министріне ұсыныс берген. Бізге мал үшін жер көбірек керек болады басқа облыстардан. Енді ол жөнінде де біз Маңғыстау облысы үшін или осында шөлейт аймақтар үшін басқа бір коэффициент қолдансын дегендей. Қада жазып жатырмыз. Ауыл шаруашылығына табысталған жерлер 3 миллион гектардай. Қарақия ауданы негізінен көлемді жер қайтарған. Маңғыстау ауданынан жерлер қайтар. 10-12 шаруашылық 154 мың гектардай. Бене ауданында ірі көлемдегі шаруашылықтар жоқ. 5-10 мың гектарлар қайтарылып жатыр. Бір жыл олар пайдаланбаса, оларға ескерту беріледі. 2400-дей шаруашылықтың 1800-іне ескерту беру жөнінде жұмыстар жүргізіліп жатыр. Енді шетел жаңалықтарымен жалғастырайық. Бүгін Беларусь пен Ресей союзная решимость 2022 деп аталатын бірлескен әскери жаттығуды бастады. Ол ақпанның 20-сына дейін созылады. Екі елдің қарулы күштері сыртқы агрессияның жолын кесу, тойтарыс беру, сондай-ақ терроризмге қарсы тұру мен одақтас мемлекеттің мүдделерін қорғау міндеттерін пысықтайды. Оған Ресей тарапынан нақты қанша сарбаз тартылғаны белгісіз. Ресей Беларуське С-400 зениттік зымыран кешенінің дивизиондарын, Панцир-С зениттік зымыран зеңбірек дивизионын, Су-35 көп мақсатты жойғыш ұшақтары мен Су-25М штурмовиктерін жіберген. Ұлыбритания премьер-министріне қатысты дау қайта ушықты. Жергілікті Daily Mirror газеті Борис Джонсонның 2020 жылдың 1990-дағы суретін жария етті. Онда саясаткердің Лондондағы үкіметтік резиденциядан сауық кешінде жүргенін аңғаруға болады. Алайда ол кезде корольдікте локдаун жарияланып, жаппай іс-шаралар өткізуге тыйым салынған еді. Бұған дейінде Борис Джонсонның локдаун кезінде шектеу шараларын бұзып, сауық кешеріне қатысқанын айғақтайтын материалдар шыққан. Кейін премьер-министр ресми кешірім сұрады, бірақ қызметінен кетпейтінін бірден айтқан болатын. Пайдалы қазбаларды қазу кезінде орасан көлемдегі газ атмосфераға тарап жатыр. Мамандардың есебінше қоршаған ортаға келетін зиян 20 миллион автокөлік шығаратын газбен шамалас екен. АқШ пен Франция ғалымдар тобы алғаш рет метанды ауаға ең көп тарататын кеніштер картасында жасаған екен. Бұл карта ғалымдардың 2 жыл бойы жүргізген зерттеуінің нәтижесі. Онда ең үлкен сары дақ болып, Орталық Азия аймағы белгіленген. Ғалымдар спутниктен түсірілген бейнелерге қарап, ауаға метан шығаратын ірі ошақтарды іздеді. Деректерге сүйенсек, мұның дені мұнай мен газ өндірумен байланысты. Және метанның басым бөлігі атмосфераға технологиялық апат салдарынан емес, кеніштердің күнделікті жұмысынан бөлінеді. Жылдар бойы метанмен ауаны ластап жүрген орындарды көрдік. Алжир шөлінде мұнай өндіру кезінде ілеспе газдарды жағып жіберетін жүйелер ұзақ уақыт жұмыс істемей жатқанын тіркедік. Орасан зор мөлшердегі газ ауаға таралады. Көптеген елде кеніштердегі жоспарлы жөндеу жұмыстары кезінде газды ауаға шығару әдетке айналған. Ғалымдардың есебінше атмосфераның метанмен ластанудың шамамен төрттен бір бөлігі кен игеруші өнеркәсіптердің үлесінде.
Мұндай әдетті өзгерту қажет. Жөнде жұмыстарын өткізген кезде резервуарларды ашқанды доғарту керек. Газды ауаға шығарудың орнына оны жағу немесе қоймаларда сақтау жүйелерін орнатқан дұрыс болар еді. Бұл қолдан келетін іс, қажетті технологиялар бар. Бұл экономикалық жағынан да тиімді болмақ. Зерттеушілердің есебінше осы мақсатқа салынған инвестициялар өзін ақтайды. Өндірілген газды әлем биржаларында сатуға болады. Еске сала кеткен жөн, Глазгодағы климат конференциясында ауаға шығатын метан мөлшерін 35%-ке қысқарту міндеті қойылған болатын. Ғалымдардың бұл зерттеу қорытындысы осы мақсатқа қол жетуге болатынын көрсетті. Мейірлан Алтынбек, Әлия Сыздықова, Руслан Өміржан, Хабар 24, Париж, Франция. Украинада бензин импорты бір айда бірден 30%-ке өсті. Мұнайгаз нарығының мамандары елде отын бағасы әлі де көтеріледі деп болжап отыр. Өйткені кейінгі уақытта Украина Беларусь арасындағы саяси байланысқа сызат түсе бастаған. Екі ел арасындағы шиеленіс салдары қалай болмақ? Аида Қыдырбай жауап іздеп көрді. Биыл қаңтарда Украинаға шетелдерден 116 мың тоннадан астам жанармай жеткізілген. Бұл былтырғы көрсеткішке қарағанда 30%-ке артық. Украина мұнай газ нарығының тәуелсіз маманы Александр Сиренко бензин импортының артуына елдегі газ бағасының қымбаттауы әсер етті дейді. Оның үстіне өткен жыл Украинада көгілдір отын бағасы 50%-ке өскен еді. Өкінішті, баға бір орында тұрған жоқ, оны бірден байқадым. Отын бағасы артса, тариф пен азық түлік шарықтап шыға келеді. Украинада сұйытылған газ бағасы көтерілді. Осы тұста бензин өніміне сұраныс артты. Қаңтарда бензин тасымалы 30%-ке өсті. Импорттың көп бөлігі Беларусь пен Литва елдеріне тиесілі. 2020 жылдан бері Украина Беларусь қарым-қатынасына сызат түсе бастады. Күні кеше Беларусь президенті Александр Лукашенко. Киев пен Мәскеу арасындағы шиеленіс ушықса, Беларусь Украинаға отын мен электр энергиясын тасымалын тоқтатуы мүмкін деп мәлімдеді. Сарапшылар Беларусьтен бензин тасымалы тоқтаса, елдегі отын бағасы күрт көтеріледі деп болжайды. Я думаю, что украинское правительство может сыграть на опережение. Тараптар ортақ келісімге келмесе, Украина бензинді Польша мен Венгриядан сатып ала бастайды. Сондай-ақ теңіз тасымалы тағы бар. Мазала Украинаға дизельдік отын теңіз арқылы Грекия, Италия мен Израильден жеткізіледі. Бұл әрине қымбат және ол бірден экономикаға әсер етеді. Бүгінде шетелдерден Украинаға тасымалданатын бензин импортының 50%-ден астамы Беларусь еліне тиесілі. Сарапшылар ол елден жеткізілетін мұнай өнімдерінің жалпығыны 3 миллиард доллар шамасында деп бағалайды. Гүлзен Ақпыз, Аиды Қыдырбай, Хабар 24, Украинадан. Оңтүстік Кореяда коронавирус жұқтырған және ауру жеңіл өтіп жатқан азаматтарға үйде қалуға кеңес берілді. Дәрігерлердің көмегіне тек ауру асқынған кезде ғана жүгінуге болады. Жуырда ел билігі осында қаулы қабылдады. Бұл ауруханаларға түсетін жүктемені азайту мақсатында жасалған. Сондықтан бұдан былай емханаларға тек 60-тан асқандар мен қосалқы ауруы бар адамдар ғана жатқызылады. Қазір оңтүстік Кореяда омикрон штамы өршіп тұр. Өткен тәулікте елде 54 мыңнан астам азаматтан қауіпті инфекция анықталған. Жаңа Зеландияда міндетті вакциналауға қарсы шеру әлі де жалғасып жатыр. Парламент ғимаратының алдына 100-ден аса адам жиналып көшелерді қоршап алған. Наразылар билікке ковидке қатысты шектеулерді жеңілдету керек деген талап қойды. Тәртіпсіздік жасаған 50 адамды полиция қамауға алды. Статистика бойынша Жаңа Зеландия халқының 94%-ы егілген. Премьер-министрдің айтуынша қалған 6% жергілікті биліктің міндетті екпе-егу саясатына қарсылығын білдіріп отыр. Ал Испания билігі бүгіннен бастап сыртта міндетті маска тағу режимін жеңілдетті. Бұл талап 90 айынан бері заңды күшінде болған. Енді тұрғындар далада бетпердесі жүре алады. Сарапшылардың айтуынша масканы жабық ғимарат ішінде және арақашықтықты сақтау мүмкін болмаған жерде ғана таққан тиімді. Кейінгі бірнеше аптада аймақтағы эпидемиологиялық ахуал оңала бастады. Тіркелген науқастардың саны 1,5 есеге қысқарған. Әріптестерімізбен дайындаған жаңалықтар легі әзірге осындай. Келесі эфирде кездескенше аман сау болыңыздар.